Павлодар скалының маңында қасқырлар жүр. Бұл туралы ауыл әкімі әлеуметтік желіде бөлісіп, тұрғындарды сақ болуға шақырды. Құрметті ауылдастар, жаңа ғана орман шаруашылығынан Береговая көшесі маңында екі қасқыр көзге түскені жайында хабар келді. Барлығыңызды абай болуға шақырамын. Орманшыларға жақын жерде қасқырлардың жүргені туралы ауыл тұрғыны жеткізген. Ол жыртқыштарды үйінің ауласынан кездестірген. Мамандар тұрғындардың қауіптенуіне себеп жоқ екенін айтады. Өйткені жыртқыштардың ауыл маңына келуі жемтік іздемен байланысты емес. Қасқырлар осы 30 жылдың ішінде бұрын соңды болмаған, ерте 80-ші жылдары болған дейді, одан кейін осы қасқырлар анықталмаған. Міне осы 2024 жылы анықталып тұр. Қасқырлар адамдарға, ауылдық адамдарға ешқандай зиян тигізбейді, өйткені біздің Ертіс жайылмасында жаңағы аңдардың көптігіне, популяцияның көптігіне байланысты олардың орман тамақтануы олардың емін еркін болып саналады. Түз тағыларының елді мекен маңына келуінің басты себебі қоқыс тастайтын жер мен қаңғыбас иттердің саны артуы, дейді орманшылар. Айта кетейік, облысымызда қасқырлар негізінен Баянауыл және Май аудандарында, сондай-ақ шағын топтар болып Аққулы, Шарбақты аудандары мен Екібастұз ауылды қаймағында мекендейді. Жұлдыз Қабылденова, Валентина Леонова, Евгений Олейник, Ертіс ақпарат.